Түркістан облысының Ордабасы ауданы ірі кәсіпорындар шоғырланған бизнеске қолайлы аймақ. Бадам индустриалды аймағында инвестициялық құны 21 миллиард теңгеден асатын 6 кәсіпорын орналасқан. Оларда 439 адам жұмыс істейді. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері индустрияландыру картасы аясында жүзеге асқан бизнес мекемелерді аралады. Соның бірі Бадам ауылдық округіндегі Бөкей қыш зауыты. Толығырақ әріптесім тарқатып айтады. Zavut tövlügüne 100 000 dana kış çıkaradı. İtalya, Japonya, Fransa, Resey siyaklı memleketlerde jasalgan zaman oyu kondurgular men jabdıktalgan zavut Türkistan oblısı men qatar elimizdin özge de aymaqtarına sapalı kirpiş men kamtuğa kirisip etken. Jobanın jalpı kını 3 milyar 200 milyon tenge jaña öndiriş ordında 30 adam jumıs men kamtılgan. Bugün kış zavodu jumıs tep turganına 1 yıldan astı. Kurulusu 3 yıl burun bastalgan. 1 yıldan beri jumıs tep atırıq. Bu zavod Ukraynadık Plinfa firmanın teknolojisinden salınan, tolık avtomatlandırılan zavod. Kazırgı tağında zavodda 70 adam jumıs istedik. Barlıq osı jergilikti ağıldan çıkan jigitler kızlar. Öşürde jumıs istedik. 3 sümemen jumıs istedik. Tövlügüne 100 000 kış çıkaramız kazırgı tağında. Аймақтағы ірі кәсіпорындардың бірі Каскиоти трактор зауыты үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында 2015 жылдың 4-ші 90-ында Қазақ-Түрік индустриалды аймағында іске қосылған. Жобаның құны 7 миллиард 200 миллион теңгені құрайды. Мини тракторлардың полностью кабинасы, ішіндегі обшивкасын барлығын толықтай бізден шығарып жатырмыз. Сонымен қатар, соқа шығарамыз, тырма шығарамыз және жылдың аяғына дейін жоспарлануда жаңағы халыққа сұранысқа ие болып жатқан айналмалы соқа, тележка және кун. Біз сызбаларын бәрін дайындап қойдық уже. Құдай қаласа, уже бізден шығады. Зауыт бизнеске қолайлы аймақта бой тіктеген кәсіпорын Шымкент қаласынан 20-25 шақырым қашықтықта, Бадам темір жолынан 5-7 шақырым, Батыс Европа Батыс Қытай автокөлік дәлізінен 15 шақырым қашықтықта орналасқан. Ордабасы ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Ербол Мақашев жаңалықтары.